Армысыз қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Біз бүгін күшік кию деген тақырыбында әңгімелесетін боламыз. Айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, Алталдықорған қаласының коды 87282. Олай болса, мен сіздерді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Алматы облыстық мәдениет архивтер және құжаттар басқармасының басшысы Марлен Көлбаев ағамыз және ардагерлер қорының мүшесі Роза Төлегенқызы студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз күшік кию деп аталады. Марлен аға, алғашқы сұрақты өзіңізден бастағым келіп отыр. Қазақ күшік кию деп кімді атаған? Енді күшік кию деп көбіне ата-енесінің қолында тұрып сол ата-енесінің айтқаннан шыға алмай жүргендерді, әйелінің айтқаннан шыға алмай жүргендерді күшік кию дейді. Менің ойымша. Ал енді негізі қазақта мына ер азамат күшік кию болғаны, мысалы, әрбір әкеге баласы күшік кию болған, ол мына қазақта айтады, сүйекке батқан таңбадай ауыр тиеді. Себебі күшік кию деп бірінші кімдерді айтады? Мысалы, өмірде әртүрлі жағдай болады ғой, мына толық жетімдер, әкесі жоқ, шешесі жоқ, қолдаушы жоқ, сондай бала, мысалы, жағдайы жоқ, ол енді амалсыздан жаңа қызды жақсы көргеннен кейін, әйелін жақсы көргеннен кейін жеке тұратын жағдай жоқ болғаннан кейін мүмкін қай бір уақытқа барып тұрса, сондайларды айтады күшік кию деп. Немесе осындай жағдай болса да сіз оны қолдайсыз ба? Жоқ, мен ойымда айтып берейін, бірақ сосын айтамын сіздерге қолдайтынды, қолдамайтынды. Ол күшік кию деп менің көз қарасым бойынша. Одан кейін мен жетім, толық жетім, сосын кейбір қазіргі заманда, мысалы, Алматы облысының тумасы Атырауға барып жұмыс істейді. Сол жақтан қыз алады, сол жақтан амалсыздан ата-енесінің қасында тұрады, ата-енесінің қолында тұруы да мүмкін. Бір үнемді үшін ба, ол да күшік кию болып есептеледі ата-енесінің қолында тұрғаннан кейін. Сондықтан ол жаңағы жұмыс сапармен сол басқа жерге барып, сол жердің қызын алғаннан кейін сол жерде кию болып жаңағы күшік кию болады. Одан кейін енді осындай өзім өмірде естігенім, мысалы, осы Талдықорғанның тұрғыны бір мысалға алайық, бір істі болып қалып, сосын құқық қорғау саласынан қашып басқа жерге барып, сол жерде жаңағы тұрып тығылып жүрген жерінде сол жерден қыз алып, сол жерде ата-енесінің қолына кіріп алады, ол осындайларды күшік кию деп айтады. Ал негізі күшік кию дегенге мен толық қарсымын. Себебі ер азамат, ол еркек болғаннан кейін қол аяғы бүтін болса, ол екі қолға бір күрек табылады дейді ол қазақта. Ол жұмыс істеп өз отбасына ие болу керек. Сондықтан ол, мен түсінемін, егер жаңадан қосылып ер азаматтың, мысалы, шешесі жоқ болса, жаңадан туған сәбиге қарайтын мүмкіндік жоқ болса, ана бала жаңа туған сәби шырағанша бір екі ай, жаңа 40-нан шыққанға дейін жаңа ата-енесін қарайласуға болады дейсіз. Иә, ата-енесінің қолына барып тұрып, кішкене ана қызы да шешесі тез үйретеді ғой. Баланы қалай күту керек, бірінші балаға қарау үшін мүмкін бір екі-үш ай тұруға. Сонда жағдайға байланысты деп отырсыз ғой, иә? Жағдайға, сол ең бір себеп қана, мен жаңағы көзім жұматын сол кезде ғана. Егер жаңағы баланың, бала жағынан ешкім жоқ болса көмектесетін, жаңағы ақыл айтатын, жаңағы бала күтуге, жаңағы келінге көмектесетін. Ал бұрын біздің ата әжелеріміз болған ба күшік кию деген? Ау. Бұрын болған ба күшік кию деген? Бұрын болған шығар күшік кию деген. Енді мысалы, біздің әжелеріміз естиміз ғой, жаңа поледе жұмыс істеп жүріп, бала туып, үйге де қарап, жаңа жұмысында істеп тұра берген. Сондықтан ол негізі қазір күшік кюлер дегендер көп шығар. Бұрынға қарағанда қазір көп. Қазір не істейді? Қазір ой, жұмыс жоқ, сылтау. Жаңағы көбінесе орысша айтқанда ана расчетпен, есеппен үйленеді. Ана қызың әке шешесі бай, сосын бай болғаннан кейін жаңағы әкесі ауқатты болып, баланың бала жағы жаңағы нашар тұрса, қызың
Әкесі өзі нетеді ғой. Қарамағын алады дейсі. Иә, өзі қарамағын алады, баласына жұмыс тауып береді. Сосын қол астында, көзінің алдында болған қалайтындар да бар. Сонда Марленаға айтыңызшы, жалпы қазіргі қоғамда күшік кеудің көбейіп кетуі материалдық жағдайға байланысты ма? Көбінесе бірінші материалдық жағдайға байланысты деп айтуға болады. Одан кейін жаңа баланың өзінің тәрбиесіне, санасына, өзінің түйсігі, сана сезімі жоқ болса, ол жүре береді сол әйелінің айтқанымен. Ал енді мында мен әйелімді қатты жақсы көремін, неше түрлі сылтау болуы мүмкін, сол үшін барып тұрдым. Сылтау дейсіз ғой. Иә, бірақ ол сылтау. Мен қаншалықты жақсы көрсең де, сен жақсы көрсең, жағдайын жаса, жеке тұр. Сен өзің отбасың, сенің отбасыңа басқа біреулер араласпау керек. Ақыл айтса айтар, ата-енең, әке-шешең, бірақ өз отбасыңа сен өзің жауап бересің деген сияқты. Рахмет Марленаға, дұрыс айтып отырсыз. Роза ханым, айтыңызшы, жалпы сіз келісесіз бе Марленаның пікірімен? Жалпы күшік кеу деген кім? Жалпы күшік кеу деген менің ұғымым бойынша, күшік дегенің өзі мына есіктің алдында жатқан күшік қой. Жаңағыдан көзін ашқан күнін көре алмайтын, тыстаған сүйекпенен, тыстаған тамақпенен күн көретін деген сияқты. Сонда күшік кеу деген жалқау адам деп есептеймін мен. Жалқау адам, қайын жұртын, жаңағы бала шағасын қайын жұртына барып тұрып, соларға міндет қылып, соның арқасында күн көріп, өзі шалқасынан жатып, жалқаулық деп ойлаймын, мен өзімі ойым енді. Соның кейін жаңағы Мәрленің сөзіне мен келіспеймін. Анау Атырауға кетті, жұмысымен барды, сөз жерін әйел алдық, ата-анесінің қолында тұрды ол күшік күйеуде. Ол күшік күйеуге жатпайды. Ол енді күн көріспен барды. Сөзегі жұмыс істейді. Қазір заманға сай ол күшікке өлікке жатпайды деп ойлаймын. Үй жоқ болса, квартира жалдап тұрғанша, ата-енесінің үйінде басқа бала жоқ болса, со бір қызы болса, неге ол тұрмасқа? Баласы болған мен, жағдайда да тұра берсе не болады екен? Мен оған қарсы емеспін. Жоқ. Соның тұрғанына. Оның өзінің отбасы бар. О, баласы жаңағы үйдің баласы жоқ болса, ол наоборот сол қыздың ата-енесін бақсын. Жаңағы кеу бала. Сонда қайта көп сауап алады да, тәрбие тал бесіктен басталады дейді. Мысалы, апа, әр әке өзінің баласын күшік кеу болған қаламайды. Әрбір ана да қаламайды. Сондықтан ол бала туғаннан тәрбиелеу керек. Ол баланың туғаннан санасына енгізу керек. Сен ер азаматсың ба? Бізде қалай? Ер азамат ол отбасының асыраушысы. Сол енді сол отбасының асыраушысы боп, жаңа ата-енесінің қолына барып тұрған деген ол енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз, жалқаулық. Значит, ол бала мен қайтсем де өзім жаңа отбасымды асыраймын, қызмет жасаймын деп ұмтылса, талпынғанға, талабына қарай Құдай өзі көмектеседі. Жұмыс істесе, ерінбесе, қазір жұмыс жоқ деп біз көп айтамыз. Жоқ, енді ол ата-енесінің қолында тұрды. Еңбек етіп жатыр, табысын тауып жатыр, бала шағасын өзі асырап жатыр. Немене көп күшік кеу деп аталады мысалы? Жоқ, неғып ата-енесінің қолында тұрды? Енді үйі жоқ қой. Үйі жоқ. Неге жалдап тұрсың? Неге жалдап тұрады? Марина, қараңызшы, жалдап тұрғанша, айтыңыз ойыңызды, жалдап тұрғанша. Жалдап тұрғанша, әке-шешесімен бірге тұрмайды ма? Жоқ. Ол енді қыздың әке-шешесі де әке-шешесі, ұлдың әке-шешесі, оны бөлмеу керек деп ойлаймын. Қараңыз, қыз үйден шығарып салынды ма? Қыз қонақ. Қыз жалғыз. Ол тұрмысқа шықты ма қыз бала? Барды ма? Болды, ол сол жақтан қайтып келмеу керек үйіне. Үйіне қонаққа келу керек. Ол өзінің әке-шешесімен тұрып, жаңа күйеу баласын үйіне кіргізіп алды. Мысалы, қайбір қайната өзінің күйеу баласы қолында тұрғанын қалайды? Дұрыс қайната. Ұлы жоқ болса. Мысалы, ұлы жоқ. Ұлы жоқ болса, жаңа күйеу бала қыз ғана. Жоқ, күйеу бала ата-енесінің жағдайын жасап, ата-енесін асырасын күйеу бала. Вот сол кезде күйеу бала сауапталады. Бірақ бірге тұрмау керек дейсіз. Бірақ бірге тұрмау керек. Себебі ол сол ата-енесінің тәрбиесіне өніп кетеді. Ол жаңағы ата-енесінің қолына барып тұрса, өзінің әке-шешесінің жүрегіне дақ салады. Сонда әке-шешесінің тәрбиесі жоқ деп жоқ болып шыққаны ғой сол жаңағы ата-енесінің қолында. Тұратындай жағдай болса, мысалы ол үйдің мысалы ана үйде 5 ұл бар дейік. Әке-шешесінің бірақ қана шаңырағы бар. Шаңыраққа тұратын кенже дейік. 5 ұлға 5 бірдей үй алып беру. 5 баспана әпере алмайды. Қайнатасы бай тұрады, не қатын алма, қайын ал деп те жатады қазір мысалы. Осыдан семья дұрыс болмайды. Сіз айтып отырсыз, ана
жағдай жоқ, ана қайнатес бай тұрады. Заманға қарай, қазіргі заманға қарай солай болды қазір. Жоқ, заманды кім қалыптастырады? Заманды біз өзіміз қалыптастырамыз. Мысалы, мен ойлам, қоғамда кінәлі деп ойлаймын, адамда кінәлі деп ойлаймын. Жалқаулық кінәлі адамның тұсынан, қоғамда кінәлі болған. Мысалы, материалдық жағынан. Апа, қазіргі заманды да, қоғамды да біз осы, сіз, біз осы қоғамды да құраймыз. Заманды да біз өзіміз құраймыз, менің ойымша. Бірақ қараңыз, жаңағы балаңыз, сіз өзіңіз қалайсыз ба, балаңыз біреудің үйіне барып тұрған, мысалы, ата-енесінің үйіне барып тұрған. Осы сұраққа жауап бере кетіңізші, Розанда. Осы қалайсыз ба міне? Менің бес балам болса, мысалы. Менің шаңырақта бірақ менің жағдайым жоқ болса, мен қарсы емеспін барып тұрғанына. Барсын, тұрсын, олды қыздың да ата-анасы, оның да ата-анасы сыйластық болу керек. Сыйластық деп ойлаймын мен, мысалы. Рахмет, Роза апай, дұрыс айтып отырсыз. Оның енді ұлы жоқ. Ұлының орнына ұл барып отырса, ол неменеге қарсы болады екен мен, мысалы. Жақсы, Роза апай. Ертеңгі күні ол оның да әкешесі, қызының да әкешесі өлерде, ертең мұраға қалады соның үйі. Сонда мен мына кішік күйім, мен мынаны алмайын деп тұрып алмайды ғой. Соның қалған мұрасын алады. Жоқ, сол қайтыс болғаннан кейін мұрасы берілсін, сол кезде алсын. Кімге береді? Рахмет, дұрыс айтып отырсыздар. Марленаға жалпы айтыңызшы, кішік күйеу болу күнә ма? Енді кішік күйеу болу күнә деп мен айтатындай ондай айта алмаймын, бірақ мен ойлаймын, ол дұрыс емес екен. Ал күнә екен, оны бір Құдай біледі ғой, күнә ма, күнә емес па. Сондықтан жаңағы, мен жаңа айттым ғой, егер мысалы, мен өз басымда болған, сондықтан мен айтып отырмын, жаңағы, біз пәтер жалдап тұрып аттық. Әйелім болсаңда, мен шешем жоқ. Оған ақыл айтатын, мен жеңгелерімде болмады. Сондықтан әйелімді алып барып тұрдым енем қолында. Ана қызы 40-нан шыққанша әйеліме үйретсін, көрсетсін. 40-нан шықты. Сіз барып тұрдыңыз қайнанаңыз. 40 күн, яғни 40-нан шыққанша барып тұрдым. Дәл қазір осы әңгімені жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, өзіңізді таныстыра өтіңіз. Менің атым не? Майра Жұмабекұлына. Жақсы. Аға, мына жерде мен программаны кеш қосып қалдым, кешіресіздер. Мынау әйел кісінің атында мен кеш қойдым, осы қазір ғана банядан шығып. Әйел кісінің айтқаны вообще неправильно, анау еркек адам өте жақсы айтып отыр. Рахмет. Көшеде неше байға тиген, көшеде жүрген қыздар біреудің жас баласының үйіне кіргізіп алады. Бұны мен бар анау әйел адамға мен өте противпін. Нормальный жігіт ол тегі пенсия алса да өз несін неғылады қызым. Отбасын асырайды дейсіз ғой. Конечно, асырау керек. Ол жігіт қалай қатынның үйіне барады. Патрушты көшеде жүргендер барады да ол кішіпке ол кіргізіп алады. Анау еркек адам өз бұл айтып отыр. Кешіресіздер. Анау әйелдікі вообще не права. Көрермен, ой пікіріңізге көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз күшік күйеу деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Мысалы, мына көрерменіміз айтып жатыр, иә? Мына қоғамның өзінде қарамайсыз ба, көп балалар үйленбей қалған. Неліктен? Үй жоқ, жұмыс жоқ болып жүріп қалды ғой енді 90-шы жылдары. Сөмке арқалап кетті, қаңғып кетті, көп адам үйленбей қалды. Одан кейін қазір жүрді, мысалы, осы күнгі мына төлем өтемақыға күнкөріс қана болады. Ол жаңағы жалдамалы пәтерге оған тұрамайды, күнкөрісіне ғана. Сондықтан да үйін беріп атса, жаңағы машинесін беріп жатса, онда тұрған неге, фирмасы болса, оның ұлы жоқ фирмасын басқаратын, сол фирмасын басқарып берсе, біреудің фирмасында да жұмыс істейді ғой, оның фирмасында істеп, сол жұмысын жалғастырса жаңағы атасының. Тек жалқауланбаса болғанын дейсіз ғой. Еңбек ету керек, тек қана еңбек ету керек деп ойлаймын мен. Рахмет, Роза апай. Қазір хабарымызды жалғастырайық, бір сюжет көріп алайық, одан кейін осы сұраққа қайта ораламыз. Экранға назар аударыңыздар. Күйеу бала. О, күйеу бала. Оу. Осындай жағдайға қалай жеткеніңді білесің ба?
Қазақ ер баланы ұрпақ жалғастығы, отбасының тіреуі деп бөтеннің босағасынан сығалатпаған, үш жұртының қамқоршысы шаңырақтың діңгегі деп білген, тәрбиеге тереңнен мән берген. Сондықтан да халқымызда күшік кеу деген өте аз болған. Бұрынғы уақытта мұндай атқа ие болу ұятқа қалдырса, қазір қалыпты жағдайға айналып отыр. Күшік кеу деген сөз мағынасы өте позитивті емес, негативті сөз. Нашар сөз. Ол адамның намысына тиетін, жігіттердің намысына тиетін сөз. Жігіттердің намысы деп айттым ғой. Оған қоса айтарым, қызда да намыс болу керек. Өзінің күйеуінің намысын ойлау керек қыз. Өзінің төркініне сүйрегенінен бұрын, мынау біздің елге барғанда өстіп ауылдың жігіттері болмаса, көрші көлең, туған туыс бір отырыста күшік күйеу деп айтпай қоймайды. Сондай мен ер азаматымды, сүйіп қосылған жарымды елдің алдында дәрежесін түсірмейін деген ой әйелде де болу керек. Қазіргі уақытта елінің тапқан табысын талғажау етіп, қайын жұртын жағалайтын еркектер көбейген. Намысты кейінге қойып, олардың дегенімен жүріп, айтқанына көнуге де бар. Ер балаға әке үлгі десек, болашақ ұрпақ тәрбиелеуде кері әсерін тигізбей ме? Алайда қайын жұртының есебінен күн көріп, ер азаматқа тән қасиеті қалмаса, келер ұрпаққа қандай үлгінеге көрсетпек? Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Марлен аға, енді айтыңызшы, жалпы жаңа сюжетте де айтылып кетті. Жалпы қайын жұртының есебінен күн көріп жүрген ер азамат ұрпағына қандай тәрбие береді? Негізі, қазақта атамызда сөз бар ғой. Тәрбие тал бесіктен басталады. Біз қазір өткенде бір естіп едім. Қазір ер азаматтарға көбіне әйелдер береді тәрбиені. Мысалы, балабақшада воспитатель, тәрбиеші әйел адам. Мектепке барады, ұстаздың көбі әйел адам. Институтқа барады, ояқта да сабақ беретін әйел адам. Әскерге келгенде ер азаматтардың көбі кәлі әскерге барғысы жоқ. Әскерде ғана былай еркекше тәрбиеленеді болды. Былай қарасақ. Сонда үйде де қазір көп жағдайда енді әкелері үйде отырады да, шешелері табысты да табатын, тәрбиені де беретін көп кезде шешелері. Сондықтан ер азамат қазір ер біздің өзіміздің қоғамда, мысалы, жаңа неше түрлі мыңжық еркектер көбейіп кетті. Себебі әйелінің айтқанынан шығамайды. Мысалы, жаңа апам айтып отыр, онда жаңа жағдайын бар, фирмасын басқарып берсе несі бар деген сияқты. Егер қайынатасын жан ашитын болса, бөлік квартирасын, арендасын төліп берсін. Но бірақ бірге тұрмау. Арендасын төлегеннің өзі күшік күйеу балаға жатпай ма? Жоқ, сөйтіп көмектесін бастапқы кезде. Но енді постоянно төлемейді, ол еркектік намысы болса, мысалы, оны алмайды да. Еркектің күйеу болын. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қазір тыңдап алайық. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен сіздердің бағдарламаларыңызды көріп отырмын, барлықтарыңызға кеш жарық. Марлен ағаның айтып отқан сөзі бір жағы шынайы, бір жағы мен бір таныс, жақын жанашыр жолдасым деп те айтсам болады, бір сыныптас. Басында мынандай жағдай болған. Ол бала әкесі кішкене кезінде қалдырып кеткен. Әкесі кішкене кезінде қалдырып кеткенде, содан кейін шешесі енді екі бала болды да, үлкен ағасы енді жаман жолға түсті да, енді түрмеге түсіп қалды деген жағдай бар да. Ал ол бала алды да, жаңағы айтпақшы, қалталы қаражатқа қарап, сөйтіп үйленеді деп, ол бала онда есеппен үйленген жоқ. Үйленді де өзінің қайынатасының жаңағы, тәтеміз айтып отыр ғой, фирмасында оның өсіріп өркендеуіне көмектесті, күні түні ұйықтамады, өз маңдай терімен тапты. Сол уақытқа шейін, ол балалы шағалы болғанға шейін қайын атасымен бірге тұр. Қазір сол азамат, кәдімгі бір беделді азаматтың бірі. Тура өзі сияқты қамқорсыз қалған азаматтарға қол ұшын көмектеседі. Мысалға, сондай жағдайға тап болған адам енді түн ұйқысын төрт бөліп жұмысын істеп, адал еңбегімен жұмыс еткен, бірақ өз күшімен көтеріліп отыр. Әрине ол да бір алланың сынағы, бірақ ол сынаққа сынбай,
ешнәрсеге мойынбай жеткен адам мен күшік күйеу. Бұны күшік күйеу деп айта алмаймыз дейсіз ғой. Айта алмаймыз, иә. Жаңа Марлен ағаның өзі айтты ғой, кішкене кезінде ба дегенде баста көмектесе деп. Көмектесті деген жоқ, просто білмей қалған жерлерім болса, жөн сұрауға ол кісіге тұрдым, ода тұрған ешнәрсе жоқ дегенді келтіріп отыр. Енді мынандай жағдайда да тоже болады ғой олай. Бәрін де күшік күйеу деп айтып едім, егер ол тек қана жаңа қайын жұртын масыл болып аяғын көкке көтеріп жатып алса, онда күшік күйеу деп айта аламын. Көрермен бала өзінің мен деген ер азаматтық намысын таптатпай, бірақ өзінің айтқанын істеп отыр, оны мен күшік күйеу деп айта алмаймын. Бес саусақ бірдей емес. Рахмет көрермен. Қайдан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Балық би кенті, есімім Алмат болды. Рахмет Алмат, көп-көп хабарласқаныңызға. Бұл кісі айтып отыр, жаңа сол ата-енесінің жұмысын істеп, жаңа күндіз-түні. Жоқ, бастап кезде мүмкін жаңа аяғына тұрғанға шейін, бір екі ай, үш ай, бірақ одан артық тұрған ол қанша беделді бол, ата-енең қолында тұрдың ба, сен күшік күйеусің, болды. Қандай жағдай болмасын дейсің. Енді ол ата-енесінің фирмасын басқарып отыр, ата-енесінің берген нәпақасынан күн көріп отыр ғой, былайша айтқанда. Мынандай бір жағдай бар. Жаңа бір Майра апамыз айтты ғой, жаңа көшеде еркектерді өздеріне тигізіп алады деп. Мынандай күш күйеу деген бар. Күшік емес, күш күйеу деген. Күш күйеу деген мысалы жаңағы үйінде баласы жоқ, еркегі жоқ, бірақ көреді ана ол да еркек жалғыз мысалы, не үйлене алмай жүр. Сондайларға қосылып алады жаңағы. Ең болса үйінің жағдайына қарап тұратын. Бірақ ол жа ата-енесінің қолында емес, әйелдің қолына барып тұрады. Ондай күш күйеу дейді. Ал күш күйеу деген ол жаңағы жатып ал сен, сол ата-енеңнің жұмысын істе, ол сен күш күйеусің, жаңа фирмасында істеп, соның көтерілуіне көмектес дейді. Сен уже ата-енеңнің нәпақасын тауып отырсың. Пожалуйста, сен істе ата-енеңе, көмектеспе демеймін. Екі жаққа біз жастар үйленгенде айтамыз ғой, екі жаққа тең болыңдар, бірдей болыңдар деп. Ал енді сен жаңағы ата-ененің қолына тұрып, ата-ененің қолынан жаңағы табысын тауып отырсың, ол сен күш күйеумегенде не ол? Рахмет. Жарайды, енді мысалы ата-енесі жаңағы тойда машина подарить етіп жатады, үй подарить етіп жатады, сонда солар тұрады, соны мініп жүреді, сол күш күйеу жата ма? Бөлек тұрады ғой. Сыйлық ол, енді ол сыйлап отыр ғой, балаларына сыйлап отыр, жақсы көргеніне, жағдайын жасап беру үшін сыйлап отыр. Ата-анасының еңбегі ғой енді. Әрігімен де сол үшін бақытты болсын дейді ғой, қолда тұрсын мейлі, бөлек тұрсын мейлі, ата-енесімен тұрсын, әке-шешесімен тұрсын, ата-енесімен тұрсын, айту бала бақытты болса екен дейміз ғой. Роза апай, жалпы осы біздің қоғамда айтып жүрген күшік күйеуіміз дұрыс па? Күшік күйеу деп аталып жүргеніміз. Осы күшік күйеу деген ұғымды қазіргі мына заманға қарай болмау керек деп ойлаймын мен. Рахмет Роза апай. Қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Жадырап отам, бүгін мынау күшік күйеу туралы тақырып көтеріліп отыр екен. Мен айтар едім, мынау күшік күйеу деген енді таяқтың екі ұшы қалай дейтін еді, бір ұшы мақалды ұмытып отырмын қазір. Екі жағы бар таяқтың екі ұшының. Сондықтан да мен ойлаймын, мына қазіргі кезде күшік күйеу деген қайдан шыққан? Бірінші қыздың байлығына, қызметіне, ақшасына қызығып үйленіп жатқан жас жігіттер бар. Ол жерде махаббат емес, байлыққа, ақшаға, материалдық жағдайға байланысты жігіттер деп ойлаймын. Дайын тамақ, дайын үй, жан қинағысы келмейтін жігіттер көп қой, ол жігіттердің намысы болу керек. Екінші, мына қыздың әке-шешесі қайда қарап отыр, намыс керек қой. Ол баланы қолға кіргізіп алып отырған ұят қой. Қызына ақылын айтпай ма, қызда да намыс болу керек. Кей жігіттердің үйі жоқ болады, жаңа бер жақтағына қонағыңыз айтып отырып дұрыс айтады, әке-шешесі жоқ, жағдайы жоқ болып барса, ондай жігіттерді кінәлауға болмайды. Оған қандай қамқор жасау керек, оған көмектесу керек. Назарларыңызға рахмет. Рахмет хабарласқаныңызға, Раушан апа. Қымбатты көрермен, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін хабарымызды жалғастырамыз.
Ардақтағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз күшікеу деп аталады. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Марлинаға жалпы жаңа айтып кетті ғой, көрерменіміз Раушан апамыз хабарласқан. Жалпы жаңаға әке-шешесі жоқ болса, я, онда жаңағыдай барып тұруға болады деген сияқты. Жалпы келсес пе бұмен? Жоқ әлде қандай жағдай болмасын, ол ер азамат ретінде өзінің үйінде қалып, жаңағы өзінің бала-шағасын асырау керек пе? Мен жаңа сөзім басында осыны айттым ғой, егер жаңа жетім қолдаушы жоқ, сондайлар жаңа ата-енесінің қолына барып тұрады. Бастапқы кезде мүмкін 2-3 ай, мен одан кейін 3 айдан кейін жол 3 ай тұрып жаңа бір қалыптасы, бір жағдайын жасағанға мүмкін сол 3 айдан кейін уже арғарта күшкеу болып есептеледі деп мен өзім ойлаймын. Ол жаңағы ата-енесінің қамқорына кетті ме, одан кейін ол өзі былай ынталанып жеке шығып бір жыланесті болмай қалады. Үйреніп алады ғой, иә? Иә, адам не жақсыға, жеңілге тез үйреніп аламыз. Сондықтан кішкене қиналу керек. Еркектің еркектігі сақталып қалу керек бұл жағдайда. Мысалы, ер азамат отбасын құрды ма, мен өзім үйдің отбасымды тірегі менмін деп есептеймін ба, ол күндіз түні ұйықтамай жұмыс қызмет жасаса да отбасын асырап жағдайын жасау керек. Ол үйленердің алдында ол да ер азамат болғаннан кейін ойланады ғой, бірінші ертең үйленемін, қалай асыраймын, не істеймін. Сонда Марлинаға жаңағы жағдайы жоқ болса, әйел алмау керек деп тұрсыз ба, сонда әлде қалай? Жоқ, үйленердің жағдай жасап алу керек па? Қазақта жақсы сөз бар, мал еке болмай, бас еке болмай, мал еке болмайды дейді. Ол егер екеуі отбасын құрып, дұрыс отбасын құрамыз десе, құрсын, бірлесе істесін. Қайта сол қиындықтан бірге өтсе, ол отбасы мықты отбасы өседі. Ал енді қыздың қолына барып тұрбаса болды ол. Жақсылыға үйрені болады да, жалқаулық та содан болады. Біз өзіміз жаңағы еліміздің осы, еліміздегі осы отбасылар көп ажырасу неден болады? Жаңа аналарымыз звандап айтып отыр ғой, жаңа қыздың қолына, байлыққа қарайды. Көбінесе сондайға, ана қыз бай екен, сонымен үйленіп алсам, сосын зато аяғыма тез тұрып аламын, жаңағы жағдайым жасап аламын деп, кейбірі солай есептеуі де мүмкін. Ол жасырын емес. И сондайдан мына отбасы бұзылады. Жаңа үйленеді, енді ол арасында сезім жоқ, махаббат жоқ. Жарайды, баланы тудырады, енді бірге тұрып жатқаннан кейін туады бала. Сосын уже ол ана әке-шешесі постоянно жағдай жасап бермейді ғой, қыздың ата-енесі де. Бір көмектеседі, екі көмектеседі, олардың да намысы бар, олардың да достары бар. Рахмет, Марлинаға. Қызың жаңағы қолыңа келіп тұрып отырма, күйеу балаң деген сияқты. Ертең күн сөз келеді дейсіз ғой. Сөз келеді. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма, құрметті қоғам. Өте орынды не көтеріп отырсыздар? Мәселе күшік күйеу деген. Күйеу дұшпан деген атаулағанбыз. Күйеу дұшпан дейді. Ал енді мына дұрыс емес, күшік күйеу болып үйіне кірген деген. Ол деген өз несін өзі алып кету керек. Егер де жаңа не қылса, өз алдына семья болып отбасы болып кету керек ол деген. Енді қазіргі заманда былай болады қоғамда. Ол туатын бір ақ қыз соны жаңағы бала үйленгенде де күйеу басып қолына кіргізіп алады. Неге де мына інім дұрыс әңгіме айтып отыр. Күшік күйеу болмау керек. Мынасын қалай айтып қалады. Қыздың зор жұмысы керек, қыз деген біреудің үйіне барып есігіне кіреді. Қыз сол ердің сол ұрудың ұрпағын көбейтеді. Дұрыс. Сол үшін мен осы әңгімені мен көтеріп жатырмын. Мына әңгіме рахмет, өте дұрыс әңгіме айтып жатыр. Рахмет көрермен. Рахмет хабарласқаныңызға, қымбатты көрермен. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Роза апай, менің мына сұрағыма жауап беріңізші. Жалпы ода тұрған не бар деп жатырсыз, иә? Жаңағы әйелінің ата-анасының үйіне барып тұрса, жалпы кейін әйелі ер азаматын жаңағыдай айтпай ма, сен менің әке-шешемнің арқасында жаңағыдай осындай дәрежеге жеттің. Сондай сөз айтылмау керек. Семья сақталу үшін, ата-ана сол үшін ғой, қыз жақтан болсын, ұл жақтан болсын, балам бақытты болсын екен дейді. Ол ата-ана бергенде айтпайды, мен бердім саған, сен мен байбатсың деп. Ол алып атса мысалы, ары қарай еңбегімен жалғастырып, ол соның ғана әкесінің бергеніменен жаңа тоқтатпаған жоқ қой. Ары қарай еңбегімен жалғастырып, ары қарай үйін алып, бала шағасын өсіріп, еңбектеніп атса,
Ол неменеге күшкеу болады екен. Ол ұшқандар да күшкеу емес. Жоқ. Жаңағы көмегін көрсетіп жатыр ғой. Әйел адам ақылды болу керек деп ойлап айтып отырсыз ба? Әйел адам айтпау керек ондай сөзді. Еркекке бетіне баспау керек көп кемшілікті. Ол былай да түсінеді. Еркек адам мысалы семья болғаннан кейін осыны асырасам жеткізсем дейді ғой. Қандай адам еңбектенеді деп ойлаймын мен. Бірақ қандай жағдай болмасын әйел адам айтады ғой. Сіз дұрыс айтып отырсыз. Ол жарайды, бір лез береді, екі лез, үшіншісінде әйел міндетті түрде семья болғаннан кейін саяқ сылдырламай тұрмайды. Иә, әйел міндетті түрде айтады, бір ашуланған айтады, сен менің әке шешемнің арқасында күн көріп отырсың дейді. Бітті. Ол жаңа еркектің жүрегіне қадалған пышақ болды. Бірақ Марленаға, бірақ жаңағыдай бұндай бұдан намыстанбайтын ер азаматтар қазір көп. Қазір қоңырау қабылдап алайық. Сіз тікелей эфирде, сіз сөйлей беріңіз. Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Мына қозғалып отырған тақырыптарыңыз өте жақсы ғой. Бірақ мен ара жігіттің сөзіне қосыламын. Ол күшік күйеу деген мәңгі күшік күйеу болады. Күшік күйеуді өзгертуге болмайды. Біздің ата-бабамыздың салт дәстүрі. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Біздің салт дәстүрімізге жат дүние деп отыр ғой. Ол енді мен айтайын, жаңағы қыздың мен өзім мысалы қып айтайын көргенімді. Қыздың әке шешесі көмектесіп, жаңағы жігіт соны ары қарай еңбекпенен алып кетіп, үйлі болып, баранды болып, жаңағы мықты семья болғандар да бар. Мықты бір семья болғандар да. Жаңағы бетке айтпайтпа дейсіз ғой, оған еркек мықты болу керек. Әйелінің төркінінен алсын, өзінің үйінен алсын, бәрібір еркек мықты болу керек деп ойлаймын. Жоқ, қыздың қолынан алып отқан, қыздың ата-енесінің қолынан алып отқан еркек қанша мықты болса да әйел бетіне басып айтады. Сонда Марленаға, бір рет жаңағы әйелінің әке шешесі көмектескенген, ол жаңағы күшік күйеу деп аталып кетеді ғой, соңына дейін солай болып қала ма? Ол бір лез уже енді бір лезден енді бірінші реттен нетпейтін шығар, бірақ жаңағы ата-енесінің аузына қарап отырып, ата-енесінің жаңағы қабағына қарап отырған ұрып болды ғой. Ол әйелді ертең айтады, менің әке шешем саған көмектесті, сенің жағдайыңды менің әке шешем жасап берді, сен өзің қолынан түк істемейсің, сенің әке шешең түк көмектеспейді деп. Оның еңбегі қайда, өзінің еңбегі қайда? Рахмет, қазір жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Бүгін көрермендеріміз ерекше белсенділік танытып отыр. Тыңдап отырмыз көрермен. Сіз тікелей эфирдесіз. Осы пікірде ана бауырым айтып отқан дұрыс, күшікеу деген ұқсын болмайды. Өйткені жігіт адамның бұл жерде несі кетеді, өзін өзі деген сенімі кетеді, шешім шыға алмайды. Мысалы ер азамат болып семья болғаннан кейін ол өз қонағы болады, жүріс тұрысы болады, содан қиындықтар болады да семьяда ол үшін дұрыс болмайды. Жарайды, басында қиналғанда кішкене болады ғой, қиын жағдай болғанда жарайды, уақытша тұрсын, бірақ та жаңағы үйде тұру деген вообще дұрыс емес. Менің пікірім. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Мына еркектігін жоғалтады да, осы неде әйелінің қолына барса, ата-енесінің қолына барса, еркек. Мына қазақта жаным арымның садағасы деген сөз бар. Ол осы тұрғыдан шығып отыр ғой, былайша ойлап қарасақ, мен осы жерде еркектің ар намысы бар, ол ешқашан тапталмау керек. Ал еркек сол намысы тапталмау үшін өзі еркек мінезді болу керек те. Ал енді осылай жаңағы әйелін қанша жақсы көріп, қанша қолына барып, қанша жағдай жасап берсе де ол уже еркек болмайды. Ол уже еркек намысы жоқ деген сөз. Мына жалқаулар содан шығады. Сосын мына қыстекелер еркектерін сондайдан шығады. Оны көрген бала да оңбай өседі ертең. Ол балаға қандай тәрбие береміз? Егер сол соны көріп өскен. Иә, көріп өскен балаға қандай тәрбие болады? Ол дұрыс екен деп ойлайды. Сондықтан ал егер жаңағы әкесі қиналса да өз жеке тұрып, өз жағдайын өз жасса, әкесі де шешесі, ата-енесі де баланың ғана талпынғанын көріп, күйеу баланың, олар жағдайын өздері көмектесін, бірақ ешқашан қолына барып тұруға болмайды. Қолына барып тұрды ма, күшікше байланады да қалады, бітті сол. Күшік күйеу деген сол болды. Рахмет Марленаға, бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Сіздердің тақырыптарыңызды көріп
жастағыр қозғалғысыздар. Ана ағайдың айтып отқандырыз. Ана апайдың айтқанда мен келісе. Мысалы, сіздің балаң күшке болса, сүйеңізге таңба болмай ма? Рахмет хабарласқаныңызға. Заманына қарай адамы дейді ғой. Мысалы, квартирда тұрып жатыр, 10 баласы бар. Өзінде үй жоқ. Қайтеді сосын айтады, балам бір айты үйі бар айылалшы дейді. Айты осы адам болып кетсе екен, осы семья болып кетсе екен. Ал енді оған кім кінәлі? Қоғам кінәлі ме, адам кінәлі ме? Сөйтіп айтқан тәрбие дұрыс емес, сөйтіп айтқан ақыл дұрыс емес. Жаңағы үйі бар әйел алсын деген. Демек, Марленаға... Өзі квартирда қалған. Роза апай, қараңыздаршы. Айту балам бақытты болса екен дейді. Демек, осы қазіргі жастардың арасында күшіккеу деп аталуын себебі ата-аналардың тәрбиесінен, қателігінен деп отырсыз. Негізі сол ата-ананың тәрбиесі, бірінші әкенің тәрбиесі. Әкенің тәрбиесін көрмеген бала ол уже ондайға барады деп мен көне салатында уже ешқандай сомнение жоқ та. Ал егер әкенің әкелік тәрбиені жаңағы бір қазақта сөз бар еді ғой. Әкенің тәрбиесін 100 еркек бере алмайды деп ме? 100 мектеп бере алмайды. Ал мектеп бір әкенің тәрбиесін бере алмайды деген бір сондай сөз бар еді ғой. Сондықтан әкенің тәрбиесі мұнда маңызды. Баланы тал бесіктен тәрбиелеу керек сол. Еркек. Баланы жастан дейді. Намысын қорлатпауға. Сосын мұнда ол жаңағы күйеу бала ата-енесінің қолына барып, ол өзінің намысын ғана таптатпайды, ол өзінің әке-шешесінің намысын, еще қыздың да әке-шешесінің намысын қорлатады. Себебі екі жақтында достары бар, жолдас жорасы бар. Ана күйеу балам қолына кеп тұрып апты ғой десе, атасының жерге тесігі таппайды. Рахмет, Марлен аға. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Көрермен, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Үзіліп кеткен сияқты. Дәл қазір біздің редакторларымыз тағы бір сюжет дайындаған екен. Көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Кейдің жұмысы бітпей жатқанда не бар қайын жұртта? Қалайсыңдар? Әй, мына екі жездің қазір өлетін болды ғой. 6 ай болды осы үйдің жұмысын істеп жүргеніне. Әй, сен жүрсің қайын жұртта. Күшік күйеу, бұрындары бұл тіркес өзекті болғанымен қазір маңызы жоқ деуге де болады. Себебі заманауи қазақтың балалары қай жер өмір сүрген ыңғайлы сол ортада жүре береді. Екі жас үйленгеннен кейін кімнің үйінде тұрғанында емес, тату-тәтті отбасы болып өмір кешуіне мән берілуі тиіс. Бүгінгідей жан бағар заманда ел не дейді деп отырса, өмір сүру қиынға соғуы мүмкін. Қажет кезде көрсетілген көмекті қабылдай білу де керек шығар. Енді ол бұрынғы заманның сөзі ғой, енді бұрын бізден қалған, енді қазіргі уақытта ондай сөзді орынсыз деп ойлаймын. Енді менің ойымша, жастар, например, отбасын құрған кезде басында бірнеше жыл, например, енді ғана отбасы құрып жатқанда мүмкін енді жұмыс болмай қалады, қиын жағдай болып қалады материалдық жағынан. Сол кезде қыз жақтың әке-шешесі біз сендерге көмектесейік, аяқтарыңа тұрыңдар, жұмыс жағынан, ақша жағынан, кейбір жағдайлар мен естіп атам, мысалы таныстарынан туыста, біздің үйде тұрайық бәріміз бірге, пәтер жалға алып, оған ақша төлеп жатқанша, одан да ол ақшаны жинаңдар да, соның кейін өздерің үй алыңдар деп, сондай ақылдар болып жатса, менің ойымша ол жаман ештеңке жоқ. Таныстары жоқ мысалы да, например, жағдай жоқ, кіре алмайды, например, неге. Қайын жұрты көмектесі бейтіп, кішкене ғана итер жіберіп, ол ары қарай өзі тартып, өзінің білімімен, өзінің талабымен, несімен жұмыс деп көтеріліп кетсе, жаман ештеңке жоқ деп ойлаймын. Жігіттің өзінің сана сезімі дұрыс болса, ақылы болса, бірақ көмек, кішкене көмек алып, ары қарай өзі дамып кетсе, ол қиын. Елдер даже айтып жатады, ой, қайын жұртының арқасына мысалы осындай жұмыста қазір қызметте отыр деп айтып жатады ғой, естимін. Енді ары қарай өзі миымен, өзі ойымен жұмыс істеп кетсе несі бар. Ал енді жалпы қазақ қандай жағдайда күшік күйеу болған екен? Тарих ғылымының докторы Аманжол Қалыш былай дейді. Күшік күйеу атауы бұрында болған. Ол кездері күшік күйеуді үш топқа бөліп қарайтын. Бірінші, күшік күйеу деп жетім баланы айтады. Екінші, ағайын туғандары бар болса да қалың мал беруге жағдайы жоқ жігіттер қалыңдығының өтеуін еңбегімен яки қайын жұртының малын бағып өтеп құтылатын болған. Үшінші, кірме күйеу.
кірме кеу деп, ел кезіп, жер кезіп жүріп, руы да, сүйегі де бөтен елге сіңіп кетіп, сол жақтың қызын алған жігітті айтқан. Ардақтағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыңдар ма? Саламатсыз ба? Мен ана Марлен Бремо айтқанына түгелде келісемін. Сонан кейін сіздерге қосымша Марленге сіздердің бәріне сұрақ қояйын. Жақсы. Үйінде қарны қампейтін диванда жатып, бала бағып, әйел жұмыс дейді. Сөйтіп жаңа Альфонс дейміз ғой. Сол орта күшікке өзетсіз өгөк шығар, ешқандай намыс жоқ. Марлен болам, сен сонайшы, ел басқарбысың ғой. Рахмет хабарласқаныңызға, көрермен. Жаңа айтып отырмыз ғой, әкелік тәрбие. Мұнда ең маңызды әкелік тәрбие. Ол кісі, енді ондайлар бізде көп, қазір ер азаматтар үйде отырып, жаңа ауыр жұмыс тегісі келмейді, өй жұмыс жоқ дейді. Қазір жұмыс деген жетет, біздің мына Талдықорғанның өзінде жұмыс деген жетет, қара жұмыс. Енді сен өзің ақылың жетпей, қабілетің жетпей, жаңа крыслода отырып, бастық болғанға шаман келмесе, барда қара жұмыс жаса, егер еркектік намысың болса. Жаңа ағам айтып отқан дұрыс, қарны қампиып үйде жатады, бала бағып. Дайын асқат. Иә, әйелдер күндізі 2-3 жұмыс істейді. Ол әйелдер намыстанбайды. Себебі отбасын асырау керек. Ананың жүрегі, ананың мейірімі ғой, баласын келешегін ойлап отқан. Ал әке өзін келешегін ойласа, ол қара жұмыс болса да істер еді. Бір кішкене болса да бір нәпақа тауып, мына бала шағамды асырайын, мына бала шағама дұрыс тәрбие берейін деп кішкене қиналса, жаны қиналса, бала да көреді ғой, сол бала әкесіне қарап өседі. Дұрыс айтасыз, Марлен аға. Енді біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Бір-екі ауыз сөзбен қорытындыласақ, Марлен аға. Негізі біз мына енді бұл мен жеке менің өз ойым, мына еліміз дамысын десек, мына өзіміздің отбасыларымыз, мына жастардың отбасы әсіресе ажырасу аз болсын десек, біз жаңағы еркектің әйелдерге айтатын еркектің намысын қорлатпау керек. Қайта еркегімді мықты деп, бірақ соған жаңағы өмірге деген бір настрой беріп отыру керек та. Сосын еркектерге айтарым, қандай жағдай болса да балашаға еркекке қарап, үйдегі әкеге қарап өседі. Әкенің мінезі дұрыс болып, тәрбиесі дұрыс болып, балаға дұрыс тәрбие берсе, ертеңгі мына ұрпақ дұрыс болып өседі. Ал егер әке мынандай қынжық болып, жалқау болып өссе, ол бала да сол дұрыс екен деп көрген есінде сақтайды да солай өседі. Сондықтан еркектерге еркек намысты қорлатпай, абыройды биік ұстап, отбасыға құрған отбасыға ие болуды сұраймын. Рахмет, Марлен аға. Роза апай, өзіңіз. Біз әйел деген нәзік жандымыз, анамыз ғой енді. Әйтеу осылар семья болып кетсе екен, осылар жақсы тұрып кетсе екен деп қолымызды, барымызды тасып, етімізді тасып, сәлениемізді тасып, вареньемізді тасып, не болса да өзің жемей сол баланың аузына тосумен өтеміз ғой. Енді мына заманға қарай жоқшылық болса, көмектесейік деп ойлаймыз енді. Осы енді күш күйеу деген нәрсе болмаса, ондай атау болмаса деп ойлаймын мен өзім. Оқи беріңіз. Мен енді сіздердің мына сыралғы деген бағдарламаңыз жаңадан шыққан екен. Бір ауыз сөз өлең арнаған екен. Бір ауыз өлең арнадым. Осы аяқ астынан жаңа бір жерде қонақта отырғанымда звондап, Райхан апай содан енді өзі жаңа ғана туған өлең болды. Қысқадан нұсқа шығар, иә? Иә, қысқадан нұсқа. Жетісуда бағдарлама сыралғы шақырып алып, бүгін менен сыралды. Ашылыпты жаңадан бағдарлама, құттықтаймын мен де міне бұларды. Жүргізуші Медетбек Жадыраны, сыралғы бағдарлама сағынады. Еңбектерің ұзағынан жасасын, талай сырлар сіздерден ағылады деп, осы сыралғы деп, сыралу үшін шақыртып отырсыздар. Осы сырлар ағыла берсін, тәлім тәрбиелер бола берсін, келешек ұрпағымызға осындай бағдарлама мен тәлім тәрбиені жеткізе берейік. Керемет, рахмет, Роза апай. Қымбатты көрермен, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.